Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен солтүстік Қазақстан облысына барды. Бірқатар ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілермен кездесіп, өңірдің агроөнеркәсіптік кешенінің даму барысымен танысты. Айыртау ауданындағы егістік алқаптарын аралады. Аграрлы өңірдің тыныс-тіршілігі жайында тілшіміз Назерке Әбдірахманқызы тарқатады. 575 мыңнан астам халқы бар солтүстік Қазақстан облысы еліміздегі ең ірі аграрлы аймақтың бірі. Өңірде егін өсімдік шаруашылығымен қатар мал өсіру ісі де кеңінен қолға алынып, қарқынды дамып келеді. Нәтижесінде үстіміздегі жылдың 7 айының өзінде ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 47 миллиард теңгеден асты. Бұл саланың қанат жаюына Айыртау ауданының тегіздер өз салмақ үлесі бар. Мұнда жалпы саны 81 елді мекенде ірілі ұсақты 3 мыңнан астам кәсіпорын мен шаруа қожалықтары орын тепкен. Содан болар елбасы осымен 2-ші жылға тарынан Айыртау ауданына сапар жасап отыр. Бұлтырда өңірдегі шаруа қожалықтарының бір сыпырасымен танысып, кәсіпкерлермен кездескен болатын. Айта кетерлігі, содан бері шаруалар саны 2,18%-ға ұлғайды. Өңірдің экономикалық және әлеуметтік тұрмысы да өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда жақсарған. Қазір аймақта егін науқаны қызу жүріп жатыр. Қажетті техниканың барлығы сақадай сай. Президентпен кездесу бұл кәсіпкерлер үшін игілік нышаны іспеттес. Орайы келсе мазалап жүрген сұрақтарын қойып, түйткілдің түйінін тарқатып алады. Расскажи, что у тебя проблемы были там? Проверки, нарушения там, что? Ну, были проверки, да. Ну, нормально все? Да, нормально. Отсеялись, по-моему, все работали. Никто, объективно, абсолютно. Никто тебя не зажимает? Абсолютно. Не преследует? Нет, все. В феврале месяце прокуратура поставила точку, сказали, никаких нарушений нету. Я сказал, работаем, хватит, отсеялись. Целый год проверяют, скажите, есть или нет, то прекратите. Я спасибо, спасибо, Александр. А так отсеялись, люди зарплату получают, работают, вот элеватор запустили. Биыл солтүстік Қазақстан облысы гектарынан кем дегенде 15 центнер өнім алуды жоспарлап отыр. Дегенмен аграрлы аймақ үшін бұл көрсеткіш төмендеді елбасы. Өңірде өнімділікті арттыру үшін шаруаларға заманауи технология қажетті субсидия бөлінген. Алайда өзге мемлекеттермен салыстырғанда көңіл көншітерлік нәтиже болмай отыр. У вас 25% всей пшеницы Казахстана, 25%. У вас мощная промышленность, сейчас мы развиваем ее. И у нас есть кадры, вы, закаленные за все эти годы. Годы проходят, а вы, как скала, стоите вот. Ал бұл шаруа қожалығының еншісінде 25 мың гектар жері бар. Онда дәнді дақыл еккен дихандар биыл гектарына 20-25 центнер өнім алуды жоспарлап отыр. Бұдан бөлек етті бағыттағы мал өсірумен айналысады. Қазір мекемеде асыл тұқымды ірі қара бар. 135 адам жұмыс істейді. Бүгінгі күні Қазақтың алабас малдары өсіріп жатырмыз. 2100 бас бар. Әрмен қарай да өсіріміз деп ойладық. Қазақтың ақбасы. Кем емес. Неге десеңіз, біз Герофордпен бұдан жасырылған баяғыда. Герофордпен бұдан жасырдық біз. Бұрынғыдай науқан кезінде білексіп ана тірлік етіп, қысты күні бейқам жататын уақыт өтті. Мемлекет басшысы шаруа қожалықтарына жазды күні егін егіп тер төксеңіздер, қыста мал өсіріп, қам-қарекет жасаңыздар деді. Сонымен қатар елге инвестор тарту мәселесі де сөз болды. Сейчас пошли инвесторы. Қазір елімізге қаржы құюға ынталы инвесторлар келіп жатыр. Қытай біздің бидайды пайдаланатын болады. 2-ші қараша күні біз Иран арқылы Парсы шығанағына тікелей жолда шатын боламыз. Онда отандық бидайға сұраныс жоғары. Каспий арқылы Түркменстанға шығамыз. Ал экспортқа өнім шығару үшін өңірдің қауқары жетеді. Қазірдің өзінде ішкі нарықты қамтамасыз етіп қана қоймай, астық дақылдарын сыртқа тасымалдап жатыр. Мәселен, бұл шаруа қожалығы егін егумен айналысады. Биыл кәсіпорынға 36 миллион теңге субсидия бөлінді. Енді гектарына 15 центнер өнім алу жоспарланып отыр. Біздің серіктестікте 13 мың гектар биыл егін себілді. Оның 11 мың гектары бидай, 1,5 мың арпа, 400 гектар рапс, 200 гектар шөп себілді. Қоймалар бәрі дайын. Біздің серіктестікте 10 мың тоннаға қойма бар. Қалған 8 мыңды өзіміздің элеваторға тапсырамыз деп жобалап отырмыз. Ал 2007 жылы кәсіпорын су жаңа 18 комбайнмен толықты. Енді алып жатқан техникаларымыз қазір астанамай бәрі жаңа. Лизингпен алынды, үкімет жағдайына қай жақтан тараптан болса көмек болып жатыр. Иә, құдайға шүкір, міне қазіргі техникаларға, бұрынғы техникаға қарағанда қазір техникалар өте жақсы.
Жалпы өнердің дамуы қарқынды. Белғы жылдың 6 айында бөлшек сауда айналымы 974 миллион тенгеге жетті. Облыс бойынша 400-ге жоқ орта және шағын бизнес жұмыс істейді. Негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 1,5 миллиард тенге. Опытного акима вам, наконец. Работай со всеми нормально. Я думаю, получится у него. Өңірде өнімге сұраныс жоғары. Кедендік және еуразиялық экономикалық одақ аясында шет мемлекеттерге экспортқа шығаруға болады. Бұл ретте мемлекет басшысы кәсіпкерлерге жұмыла еңбек етіп, бидайды қайта өңдеу ісін қолға алуды тапсырды. Кездесу соңында еңбегері Геннадий Зенченко елбасыға естелік суретті табыс етті. Вот это вот фотография, вот это, где мы с вами стоим, слишком еще мы молоды. 20 лет. 20 лет, ну, старый душевник. Как молоды мы были. И вот это точно, точно такой зеленоватый хлеб мы стоим с вами. Назерке Абдрахманқызы, Ержан Қанапияұлы, Жанұзақ Боранбаев, президент телерадио кешені көмегімен солтүстік Қазақстан облысынан.